Жалағаш ауданында бойындағы тылсым қасиетімен есімі ел жадында қалған әулие Беркінбай Бекниязұлының 115 жылдығына арналған облыстық ғылыми-танымдық конференция өтті. Жиында айналасына қамқорлық танытып, еңбегімен дараланған бабаның өнегелі өмірі туралы кеңінен айтылды. Әйгілі Серке Батырдың 6-шы ұрпағы Беркінбай Бекниязұлы 1909 жылы Жалағаш ауданы Ақсу ауылының Ақбөгет деген жерінде дүниеге келген. Ел аузында тараған әңгімелерге сүйенсек, Беркінбай баба ірі тұлғалы, келбетті, жылы жүзді адам болған. Шаруаға мығым, жердің бабын жетік білетіні соншалықты, ала жаздай қолынан кетпені түспеген. Тіпті бір күнде 5-6 түйеге жүк болатындай шөпті орып тастаған. Ал сырқаттанып қалғандарды қолындағы кетпенмен ұшықтап емдеп, дертінен айықтыратын қасиетке де ие болған деседі. Ол кісі Құранды жатқа біліп, халыққа бата беріп, өзінің әулиелігімен ем қонбаған кісілерге ем берген, ем дарытқан. Батаны бергенде де мақамы бөлек, ерекше бір жаңағы бата болды дейді. Біз енді жас ұрпаққа жаңағы білім мен тәрбие беруде бізде жаңағы зерде және дарын ғылыми практикалық үлкен ғылыми жобалар байқаулар өтеді. Сонда жылда біз осы 42 айынан бастап осы өзіміздің өлке тарихын зерттеуде балаларды соған тартып, осы Беркінбай кәлпе туралы аңыз әңгімелерді, естеліктерді зерттеп, болашақ жаңа аудан көлемінде, тіпті облыс көлемінде, республика көлемінде жаңа энциклопедиялық кітаптарға енгізсек деген сондай ұсыныстар бар. Осы кісінің өмір жолы ғылыми түрде зерттелмеген. Сол себептен зерттеу жұмыстарды талап етеді. Бұл кісіні жасырын түрде оқыт деген сыбыс бар. Ол кісінің кереметтерін көзбен көрген кісілердің алды қазір 60-та, ең жасы. Сол кісілердің деректеріне негізі сүйеніп, ғылыми түрде зерттеп, жинақ жасап, зерттеу жұмыстарын қолға аламыз ба деген ойда бар. Ал енді ол кісінің бізге жетіп отқан осы кезде киімдері, кетпендері жаңа ұшып жасаған, одан кейін баспаға жазылған дауысы ең құнды дүниелер сол деп айтуға. Тағы бір аңыз әңгімелерде қыстың қақаған суығында әулие жалғыз көйлекпен жүретіні айтылады. Көңілінде күмәні бар кей адамдардың көзін жеткізу үшін қайнап жатқан қазанды да қолымен араластырғандығын қазір ел аңыз қылып айтып жүр. Кетпенді алып келген кезде жаңағы балқып атқан шоқта балқып атқан кетпенді үйге алып келген кезде негізі мынадай сүріп атқан репортерлардың шыдамады жаңағы лебіне. Мына ыстық парға кірген кезде адам сондай ана лебіне мен кітай бала болсам да мына бетімде әлі күнге дейін тұр сол қызу. Сонан шыдамай ана кісілер далаға шықты. Сонда да далаға шығып шоқпен бірге ұстап жатыр әкеміз. Сол кетпен жаңа музейде көріп келген кісілер әйтеуір қолын әкеміздің ізінен ұстап қолын көріп жатыр. Қамшысын бірімізге бәрімізге әрқайсымыз ал Сүлеймен ағамда жаңа кетпені шүкір алла жаңа аттың ері бар жаңа күнде аттың оның бәрін жаңа музей несіне көрмесіне қойдық шапанын бөркін сол Кавказға барғанда сол тәнті болған дейді ғой негізі. Бүгінде Ақсу ауылының шет аймағында бабаға арнап төрт құлақты күмбез кесеніне тұрғызылған. Оның маңдайшасына әулиенің көзі тірісінде қолданған дәрет құманы мен адам емдеу мақсатында пайдаланған диірмендей қаратасы қойылған. Ғылыми танымдық конференцияда Беркінбай Бекниязұлы туралы бірнеше тақырыпта баяндамалар жасалды. Дәулет Сағит, Санжар Мансұр, Еркеулан Шәукенбаев, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.